Сәуір айының алғашқы жексенбісі геологтар күні кәсіби мереке қарсаңында маңғыстаулық геологтар, сала ардагерлері мен болашақ геологтар бас қосты. Жиында бірқатар еңбек ардагері мен геологияға үлес қосып жүрген азаматтар марапатталды. Ардагердің сүгіреті қаланың әр түкпірінде. Салтанатты шарада сала ардагері Бейсенбай Бейсенғалиевтің «Мен геолог барлаушымын» және «Киелі өлкені өзгерткен барлаушылар» атты кітаптарының тұсауы кесілді. Кітапта геология саласының қыр-сыры, барлаушылардың еңбегі мен өзі туралы естеліктер баяндалған. Кітаптың тұсаукесеріне өткіздік мінекей. Оны да жазған геолог барлаушы, белгілі осы жердің азаматы, я талай осы сол ашылған кен орнында жұмыс істеген, бұрғышы болып істеген Бейсенбай Бейсенғалиев деген азаматтың кітабы жаңағы. Соны атап өттік. Енді ол біріншіде мына қатынасып отқан студент балаларға мысалы өнеге болсын деген ниетпен. Екіншіден ардагерлеріміздің кішкене атағын шығарып, кішкене өздерінің кеуделерін көтеріп жүрсін деген бағытта ұйымдастырылып жатқан шара. Бүгінде өңірде 200-ге тарта геолог қызмет етеді. Мереке қарсаңында бірнеше геолог барлаушыға облыс әкімінің алғыс хатымен энергетика министрлігінің геология комитеті және Қазэнерджи қауымдастығының марапаттары табысталды. Ал облыс әкімі Нұрлан Ноғаев ел экономикасының дамуына үлес қосып жүрген геологтарға алғыс білдіріп, мерекемен құттықтады. Жаңа жер қыртысында жатқан пайдалы қазбаларды алу бұл бүгінгі күннің және келешек күннің иелігіндегі, еншісіндегі мәселе. Осыған да көңіл бөлу керек. Сіздердің тәжірибелеріңіз, ардақты ағалар, апалар, өлшеусіз. Біз оны бағалаймыз. Сіздерге рахметімізді айтамыз. Үкімет президенттің тапсырмасына сәйкес Қазақстанның әр облыстарында геологиялық барлау жұмыстарын жүргізіп келе жатыр. Ондай істер біздің облыста да болады, жалғасында болады. Бұл мемлекеттік бюджеттен немесе жеке инвестордың қаржысына жүргізілетін іздеу барлау жұмыстары. Осылардың барлығы нәтижелі шығып, табылған кен орындарын дұрыс жағдайда игеріп, заң талаптарына және қоғамның талаптарына сәйкес экологиялық қысымдарды, экологиялық салмақтарды азайта отырып, халықтың игілігіне жарату, ол бүгінгі күннің талабы. Сондай-ақ жиын соңында Маңғыстауда ашылып жатқан кен орындары мен оның барлау жұмыстары туралы да айтылды. Бұл тұрғыда ардагер барлаушылар қызметтегі геологтарға тәжірибелерімен бөлісті. Ақсындар Табылды, Саламат Қайыпов, Дидар.